анализдің қорытындысы шықсын. Операцияны сосын бастаймыз. Таке, болды. Жарайды, сау болыңыз. От алдырып жіберіңізші, Таке. Шықсаңшы, шықсаңшы. Байқадыңыз ба? Бағанағы дауыс жоғалды. Как сағат сырылдап тұр ғой? Қанша болды? Келіскен баға ғой, 50 мың. Таке, ау? Осы сізге бір сұрағым бар еді мен. Иә, сұра. Осы адамның жүрегіне операция жасау үшін неше жыл оқыдыңыз? 10 жыл. Резидентурамен қосқан кезде. Жарты өміріңіз сарп етіпсіз ғой бір жүрекке бола. Енді жүрекке операция жасау оңай емес. Ал мен машинаның моторын ауыстыруды 10 жыл оқымай-ақсыз ұқсап, бір айда ағалардан жаттап үйреніп алған өзім. Сен мақ дегенсің онда? Енді. Мына қолдың бәрі алтын ғой бізде. Екеуміз негізі коллегамыз. Қалайша? Енді қалайшасын сен, сіз адамдардың жүрегіне операция жасайсыз. Ал мен машинаның жүрегіне моторды деген сияқты. Сонымен? Енді бір ойланатыным, екеуміздің істейтін жұмысымыз бір. Иә. Yeah. Бірақ екеуміздің табатын табысымыз екі түрлі. Сіз операциядан миллиондаған ақша аласыз, ал мен жай ғана 50 мың теңге. Солай. Солай ма? Әділдік қайда деген ғой жалпы. Солай. Енді ұлан, саған бір сұрағым бар. Машина оталып тұрған кезде моторды ашып жөндей аласың ба? Жоқ ғой. Көрдің ба? Ал мен жүрек дүрсілдеп тұрған кезде операция жасаймын. Бұдан былай адамның жүрегімен моторды салыстырушы болма.